Кайырлы күн, құрметті бизнес әріптестер, қайырлы күн, құрметті менің ютубтағы жанашыр оқырмандарым. Сіздермен мен бүгін тағы да видеомда жүздесіп отырғаныма өте қатты қуаныштымын. Сіздердің көңіл күйлеріңіз барлығы дұрыс деген ойдамын. Біз бүгін ең бірінші қандай өнімді видео таспалауға түсіреміз деп ойланған кезде менің ойыма ең бірінші омега-3 өнімі келді. Мінекей, біз бүгін осы чэньшидің омегасы сол жөнінде толыққанды ақпарат беріп өтетін боламыз. Бұл омега-3-дің басқа омега-3-ларға қарағанда, яғни аптекадағы омега-3-ға қарағанда, басқа компаниялардың омега-3-ларына қарағанда қандай айырмашылығы бар, немен ерекшеленеді, және қандай ауруларға ем, қандай ауруларда қолданылады деген сұрақтардың төңірегінде біз жауап беретін боламыз. Бұл ең бірінші омега-3, ішінде 50 капсула бар, 50 капсула. Бұл ең бірінші басқа омегалардан ең бірінші айырмашылығы, оның тең жартысы, яғни мынаны 100% деп алатын болсақ, 50 таблетканы 100% деп алатын болсақ, соның 50 пайызы, яғни кальцийден тұрады екен. Кальций, біріктірілген кальцийден тұратын омега-3 өнімі. Омега-3 деп отқанымыз, яғни өздеріңіз білесіздер, ол балықтың майы. Сол балықтың майы менен қосылып, кальций менен бірге жасалған чэньшидің омега-3-і. Екінші бізде ол емдейтін ауруларының бірі ми ауруларының, яғни бас ауруы, кейбір адамдардың басы тоқтамай ауырады, мидың барлық диагнозы менингит болсын, бастың тоқтамай ауруы, соның барлығының, яғни ми ауруларының бірден бір емі. Сонымен қатар бұл есте сақтау қабілетін өте жақсы деңгейде көбейтеді. Жартысы айтып отырмын ғой, кальций деп айтқаннан кейін, осының жартысы кальций деп айтқаннан кейін, именно сүйектерге, яғни остеохондроз, артроз, сонымен қатар сүйектің барлық ауруына, яғни тұздың жиналуы, кальцийдің жетіспеуі, именно бір омега-3-дің өзі осы барлық аурулардың барлығын емдейді екен. Екінші, мынау біздің көз жанарымыздың жанып тұруы, көз жанарымыздың анық көруі, именно осы көз ауруларының бірден бір емі екен. Сонымен қатар тері ауруларының бірден бір емі, псориаз, экзема, сол именно омега-3, яғни балықтың майы жетіспегеннен кейін біздің не істейді екен, теріміз өзгеріске ұшырап, үстіне жаралар шығады екен. Яғни қандай да тыртықпен қалатын жара, ашық жара, жабық жара, беті суланып тұратын жара, сол жаралардың барлығына бір капсуласын мінекей алып, мінекей өзі осындай ғана капсула балықтың майы, осы капсуланы инеменен тесіп, яғни жараларға құятын болсаңыз, өзіңіз ішетін болсаңыз, именно майын сорып ішетін болсаңыз, майын неге жараларға жағатын болсаңыз, сізде өте керемет нәтиже болады 1-2 күнде. Жаңа айтып өттік, сонымен қатар ұмытшақтық ауруы, қартайғанда болатын ауру, альцгеймер дейді. Сол аурудың бірден бір емі, және сонымен қатар ми ауруларының, яғни ДЦП, гидроцефалия, миға су жиналуы, мидағы киста, яғни мидағы кистадан тамырлардың тарылуы,
тамырларға питание бармауы, барлығы осы омега-3 өнімінің жетіспеушілігінен екен. Оның ішінде кальций менен балықтың майының бірге қосындысы, яғни нанотехнологиямен дайындалған қосындысы жетіспегеннен кейін біз осындай ауруларға шалдығады екенбіз. Қараңызшы, иә, басқа аптекалардағы омегада көмектеседі, мен көмектеспейді деп айтпаймын. Бірақ бұл омега-3-дің айырмашылығы барлық аурулардың бірден бір емі. Бас ауру, яғни басқа байланысты қандай диагноз болмасын, мынау өте ауыр диагноздар бар ғой, онкологияның бірден бір емі. Онкологиялық мынау жасушаларымызды бір жерге жинап, оның орнына жаңа клетка создавать етіп, ол клеткаға бізде питание береді екен. Керемет, иә? Онкологиядан қазір өте көп естіп жатырмыз онкологияны. Осы өнімді ішсеңіз, сіз онкология болмайды екенсіз. Және сонымен қатар біздің көп еститін ауруымыз сахарный диабет. Сахарный диабеттердің өте бір үлкен қорқынышы, кесуге болмайды, оларда қанауға болмайды. Яғни денеден қандай да болмасын қан шығуға болмайды, тоқтамай қалуы мүмкін. Сонан кейін оны жаңағы кесіп тастауы мүмкін деген сияқты сондай үлкен қорқыныштары бар оның. Сол именно сахарный диабетті сахарды көтертпей бір неде орында ұстап тұру үшін осы омега-3 өнімі керек екен. Сонымен қатар шаштың түсуі, тырнағымыздың сынып қалуы, қазіргі көп жастарда сосын сабақты қабылдамайды. Студенттеріміздің өзі, балаларымыздың өзі сабақты қабылдауы кішкене қиындау болады. Сол жаңағы айтып отырған, жоғарыда айтылған барлық диагноздардың барлығына осы омега-3 өнімі өте жақсы көмектеседі екен. Менің өзімнен мен бір-екі результат айта кетейін. Мен бұл өнімді өте жақсы көретін өнімдерімнің бірі, күніне үздіксіз 3 капсуладан мен қабылдап тұрамын. Азанда, түсте, кешке 9 капсуладан мен қабылдаймын. Әркімнің өзінің, яғни организмнің қажеттілігіне байланысты бұл өнім, яғни бізге аяғымызға, жілігімізге, мына жерде шашқы деп айтады, иә, сол шашқының өзінің бетіп майланып, яғни бетіп аяқты ашып жұмған кезде, бетіп аяқты сермеген кезде, сол барлық организміміздегі майлардың орнын, қажетті майлардың орнын толықтырып тұрады екен. Осы өнімді мен күніне 2 мезгілден, кейде 3 мезгілден ішем. Бұл өнімнен мен ең алғашқы алған результатым, мынау көзімнің қарашығы менде ішке қарай кіріп кеткен болатын. Сол көзімнің қарашығы сыртқа қарай шығып, тоқтап, яғни сол қарашықтың тоқтауына бірден бір әсерін тигізген өнім болатын. Одан кейін менің тырнағымның қатаюына өте жақсы қатты көмектесті. Сонымен қатар сүйектерімнің қатаюына өте жақсы көмектесті. Менің сүйікті өнімім, бұл видеодан кейін бұл өнім сіздердің де сүйікті өнімдеріңізге айналады деген мен ойдамын. Егер менің видеом ұнап, көңілдеріңізден шығып жатса, сіздердің бойларыңыздағы мен диагнозды атап өткен болсам, сол диагноздарыңызға осы омега-3 өнімін ішіп, денсаулықтарыңызды өз қолдарыңызда ұстап, дендеріңіз сау болсын, бақытты болыңыздар. Менің айтарым, қазақта керемет сөз бар ғой,
ауырмайтын ауырып ем іздегенше дейді, ауырмайтын жол ізде дейді. Яғни құрметті ағайын, ауырып жатқан адамдар болатын болса, мінекей мына өнімді ішесіздер. Яғни ауырмайтын жол іздеп жүрсеңіздер де, для профилактикаға тоже осы өнімді сіздер ішесіздер. Сіздерге мен баршаңызға сәттілік тілеймін, ауырмаңыздар, дендеріңіз сау болсын. Келесі видеомда тағы да комментарияға жаза кетіңіздер, қандай өнімді сіздер сұрайсыздар, қандай өнімді сіздер толыққанды ақпарат алғыларыңыз келеді, сол жөнінде жаза кетіңіздер. Өткенде бір кісі осы омега-3 өнімін айта кетсеңіз деген комментарияда жазу болғаннан кейін мен осы өнімді бүгін сіздерге видео таспалауды жөндеп таптым. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Егер менің видеом ұнаса, лайк және комментария қалдырып, тіркеліп, менімен бірге менің каналымда болуды ұмытпаңыздар. Бай, қуатты болайық, деніміз сау болсын. Мен баршаларыңызды Аллаға разылығы үшін жақсы көремін. Аман болыңыздар. Сәлеметсіз ба, Жанна? Жағдайыңыз қалай, жақсы ма? Жанна, пожалуйста, сізбен енді біріншіден қуаныштымын өте танысқанымызға. Все по телефону. Бүгінгі күн енді сондай, осы 3 күннің ішінде мен прям танысқаныма өте қуаныштымын. Жанна, айтыңызшы, сізде не үшін детоксқа келіп отырсыз? Вообще просто расскажите, ради чего вы приехали на детокс и қандай результат алған болсаңыз, сонда поделитесь, пожалуйста, хорошо? Давай. Рахмет. Менің атым ба? Менің атым Фарида. Фарида. Иә. Болады, ничего, нормально. Мен детоксқа келу себебім бұдан бұрын да өтіп жүрген. Өздеріңіз білесіздер, бүкілелде инфекция жүріп жатыр қазір. Сол отырған кезде ол да менде зарастет, менде одан құралған жоқпын. Қатты ауырдым. 3 күннің ішінде әуелі продукциялар арқасында менде температура болды, аузымда дәмсіз болды, сүйектерім қысады, бірақ мен кардицепс. Температура болды ма, Жанна? Температура сонда? 39 болды даже. Сондай болды, потом түсті. Сонда мен кардицепс прям наныша дедім. Мен тамақ ішкен жоқпын, тамақ ішемайсыз ол? Әрине. Дәм білмегеннен кейін. Сондықтан мен кардицепс мен тамақ болды. Тазанда қосып қойдым түнде жатар кезде. Содан кейін шай антибиотик шай, ингаляция жасадым, потому что қалай ингаляция? Вот это интересно. Қалай? Шайменен шайды прямо неге табаққа не қылдым да, Аха. заварить еттім да, кипяченый вода, басымды бүркеп, соған ингаляция жасадым. Молодец. Шайды постоянно судың орнына шай іштім. 3 күннің ішінде аяққа тұрдым. Өйткені менде офиста мен бухгалтерияда істеймін, әртүрлі адамдар келеді, нетеді. Сол кезде мен инфекция менде алдым да, сосын менде үйдегілер нетпейін деп қорықтым өзім қатты. Бірақ продукцияда бір жағынан жүрегім онша қорыққан жоқ, мен аяққа тұратынына сенімді болдым. Құдайға шүкір, содан кейін сол кезден бастап мен 1 жылдан асып кетті, почти 1,5 жыл болды. Детоксқа келмедім. Сол результатты, сол айып еттіңіз, Жанна. Біреулерге айттыңыз ба? Кто-то воспользовался вашим результатом? Это же так серьезный результат қой бұл. Мен ішіп жүргенмен бады, Сол заманда, сол уақытта сол кезде воспользоваться етті ма адамдар? Айтыңызшы сол туралы. Сол кезде адамдарға айттым, инфекционный больницада менде кардицепс көп қатар алды. Әр адам 10 флаконнан алды. Өйткені бір үйден 3-4 адам айттым да, сол кезде болды. Сол кезде кардицепс чай менде көп неде болды, айналымда болды. Өйткені өзімді жақсы түсіндірген болу керек. Соның ішінде контрактілер тұрған адамдар да бар, бай алып ішкен адамдар да бар. Бірақ әйтеуір Алланың арқасы. Сол адамдарға көмектесті ғой. Ой, молодец, конечно. Даже врач, өзім педиатр врачнем бар. Танысым бар. Сол қайнысы ауырған. И барлық дәрін алып берген. Қол жетпейтін нелер. Сонда да хуже деп жауап берді маған. Жаңа не істеймін. Давайте так сделаем. Өзім қалай істедім, солай істедім. И больницадан шықтым. Больницадан шығарып алып менен соны берген. Қазір жұмыс істеп жүр.
сақтадыңыз оны, сіздің әйтеуір неңіз тиді. Себебін тиді да. Себебі тиді. Ой, молодец. Бір-бірінен естіп, адамдар сол уақытта келген ғой сізге. Сондықтан мен продукция, Алланың берген сыйы деп әр уақыт айтамын. Өте жақсы қабылдаймын. Осы ковидте деген қазір 3-я волна, 4-я волна дейді. Бәрібір соған ұсынасыз, бәріне айтасыз, иә? Айтып жатырмын қазір. Қазір Қазақстанда өте көбейіп жатыр. Сондықтан сіздер бұл нені қолданыңыздар. Әсіресе мынау детокс программасы өте керемет қазіргі уақытта. Вот алдын ала дайындалып келесіз үйде. Бір ай бойы, мысалы, жарты ай бойы қитазан шай ішіп келсеңіз, соның өзі жеткілікті болады. Жеткілікті болады. И детокс жасап жүрсеңіз, сіз көп нәрседен иммунитет, біріншіден иммунитетті көтеріп, жақсы қалыпқа келе аласыз. Ал енді мына детоксқа келіп, жаңағы результаттар көріп жатырсыз ба? Мынау бүгін енді 3-ші күніміз, қайтатын күніміз. Сонымен поделитесь, пожалуйста. Әрине, өте керемет ұнады маған. Бар жақта болсын, Шынжайда да болсын, Түркістанда өзіміз ұйымдастырғанбыз. 19 жылдары, сол жылдары өтпес өтіп, бұл жерде. Бірақ мен мынандай көрмедім, мен әлі составында әлі сұрап көрген жоқпын. Бірақ денемнен өзім ішкі құрылысымнан сезіп жатырмын. Қалай жағымды прям етеді. Енді керемет, өзіңізден, өзіңіз ішіңізден шығып жатқан кезде, енді таңғаласыз ғой. Жаңа продукция еще көмек беріп, әсерден керемет. 90 градус төменде шығады екен, скважинада. Қолданып жатырмыз, бері шыққан кезде өзіміздің қалып температурасын алып жатырмыз. Ваннаға бассейнге, ваннаға отырып жатырмыз 2 мезгілден. Керемет қыздарсын солай ұйымдастырып қойыпты. Рахмет өте, ол ваннадан кейін келіп, сіз үлкеніп жатырсыз. Анау последнің бәрі су болған кезде сіздің клеткаңыздың бәрі ашық, іштегі шлактың бәрі шығып жатқан сезіліп жатыр. Өйткені біздің простынамыздың бәрі сарғайып кетті ғой, даты болып іштегі нелер. Шлактардан. Да, шлактардан. Вот, молодец. Вот соны айту керек. Тер болса, олай болмас еді. Конечно, конечно. Қараңыз, сондықтан өте маған ұнады. Мына тұрған жер біз білмейміз ғой, алыстан іздей береміз негізінде. А так керемет не екен, ұнады. Санатория бұрын совет кезінде салынған өте кең, огромный здание. Просто осыны біз келіп, бізде бұл санаторияны көтеруге болады. Бәрі халқының қолдануында. Кеше сіз айттыңыз, сізде де сондай результат, явный результатыңызды қана айтыңызшы. Ол да өте... Менде, негізінде басында менде почка, смуртный почка болған. Бір почка. Көп қалды алып бастайын. Ертең операция дегенде мен больницадан шығып кеткен. Өйткені су әкеп бересіз ба? Су әкеп беріңізші. Айып етпеңіз, менде суды. Сіз жаңағына шықтыңыз ғой, неден? Ваннадан шығып. Жоқ, шай іштіңіз бе сіз? Мына судан да тағы іше беру керексіз. Судан... это самое, мен айтып отайдым. Почка, да. Компанияға деген. 2007 жыл келген. Бәрі нәрсені қолданып ертең операция дегенде шығып кеткен. Өйткені Алла тағала маған сондай сигнал берді. Адам деген жүрегі ашық. Сізге болады. Мен тыңдамаймыз көбінесе. Шығып мен бір 15-20 күн өткен. Қазақстанға кездестіріп, ребютеріп айтып жаңа осындай тәнші деген компания бар. Мен 2002-де жазылған. 5 лет прошло, мен айлығым сақталып тұрды. Сол кезде барып ішкен, біреулердің ішін күшіп кетіп, мен тасып өткен деді. Сосын ойландым. Құрт ол бәрінде бар ғой. Мен уже құрттар шыққан ғой. Соны сен неғым білмегесің. Дұрыс, түсіндірмеген де ол кісі. Түсіндірмеген, өзі де білмеген, өзі ішпеген. Бірінші рет. Кім біліп жатыр еді, содан сондай болып кетті дейсіз сөз болып кетті. Содан мен алып барды, офисқа бардым. Офисқа алып барсам, как раз осы қазіргі мен өте жақсы көретін наставнигім, золотой леп, 2 жұлдызы, Жұмадилов Бекмұрат мырза сабақ өтіп тұр екен. Сол кезде 7 жыл тұрдым. Ой, молодец. Сол сабақ түсіндіріп маған айтты, 300, неге бәріміз отырмыз ғой залда, $300 бір адамның курсын тегін істеді. Ощущение, восполнение бәрі кіреді, сіздің өздеріңіз ашылады деп солай айтты. Сол құлағыма қатты жатты. Есіктен мен бар ақшамы сол жерде продукция алып кеттім. Контрактты ашып, содан басталды. Содан ішіп жүрдім. Через 10 дней у меня обострение. Потому что мен ол кісілердің айтқанын ішпедім, сразу ударный болды. Кете жазбай дедім. Жаңа әкем аурудан өткен. Тез нетіп. Бір айға берген мені продукцияны мен 10 күнде тауыстым. Соныменен скорый что произошло? Не болды? Смешен қақсап сақылдағанда мен тұра алмадым.
ішеді, басып әкеліп барады, тісін қақса түсіп қалатын сияқтысың. И скорый келді де мен жұртта тұрасыз екенсіз, неге сондай нәрсе ішесіз? Ішуге болмайды деді Сол ғой. кезде менде не болды, күліп жіберді менден. И ауырым қайға екенін сіз күліп жатсыз ғой, ауырды деп біз шақырдық дейді. Ертең давай деді анализ тапсырыңыз деді. Барып анализ тапсырдым, 3 күннен кейін анализім шықты. Потому что очередь ол кезде де неге барсаңыз анализім шыққан еді. Таңғалу, рост гемоглобина это 136. Почки ал почки? Неңіз, почканы енді айтты, неге түсіңіз деді, УЗИ-ға түсіңіз деді. Так, анализ тапсырдыңыз ғой, мочи. Тапсырдым, тапсырған кезде бәрі норма. Өзімдің главврачыма бардым, мен санатория областной санатория істейтінмін ол кезде. Ол кісіге барсам, Жанна не ішіп жатсың, баланың несі ғой, Анализі. Тиаши деді дейбесі. Мен оны бұрын естіпкем, 2000 жылы біз бәрімізге сатып кеткен ол продукцияны деді. Содан бір іштік та біз қалдық деді, ішпедік деді. Сен іше бер осын деді. Сол сенім пайда болды менде. УЗИ не деді, УЗИ не деді Жанна? УЗИ айтты менде, почка сынкі деді. Надо проверить это. Сынкі деді ма? Я сынкі Ну, это деді. тоже нормально. Орыннан неған, это может быть онкология деп жаңа УЗИ-дағы сайты салды. Сосын мен айттым, мынандай анализбен, это қайықтың онкологиясы, это обновление почек деді. Аузыма салып тұр ғой, құдай. Сөйтсем врачым күлді, сен өзіңе жағып бізге келмейтін болсаң іше бер деді. Айтпай, вот сколько лет қазір уже? Она нормализовалась, почка встала? Да, қазір норма это. Анализден бәрі жақсы. Бәрі жақсы. Молодец. Вот енді осы детокста қандай результат алдыңыз, кәне? Бұл детокста енді айтып жатырмын ғой, кешегі пандемияның несі менде де қалған несі қалып тұрып кетеді екен все равно. Менде зеленый такой же обильно, я прям. Да. А до этого бар еді ма ол? Қандай болмаған, басында ауырған кезімде шыққан. Иә. Кейін жаңа шықты да, таусылды да, мен жақсы болды деп ойладым да. Оказывается, бір жерде қалып кеткен бар. Қалып кеткен. Сол түсті, домалақ бұл прям тұр ғой. Да вы что? Кәдімгідей. Домалақ болып түсті ма? Вот это да. Бірігіп тұр да прям. И қуандым прям. Продукция с удовольствием пила, вот здесь бәрі кіртейді, бәрі ішіп жатырмын. Надо продолжать, я? Этот вариант, он может быть не одинарный. Кордисепс, әлі еще бәрі түсін керек. Бұл енді ораза кезінде жаңағы тазаланасыз. Ішеміз. Петексеспен бұрыннан өзі 2 жыл болды. Қалай шықты, ораза шариғат суымен етеміз. Ішесіздер уже, қабылдайсыздар оны. Молодец, хорошо. Енді не дейсіз енді жалпы? Көп енді айттыңыз, молодец, рахмет, сонда да. Рахмет сізге. Қазақстандық халқыма айтамын, бізде каждый үйде мен даже жылағым келеді. Қанша адам қиналып жатқан адам көп дейсіз ғой. Даже аяққа жүрген адам бетіне қарап тұрамын да айтқым келеді. Сізде не нормайды, телаңыздың өзінен нетіп тұр. Сіз кішкене емделіңізші, осыны тазалаңыз деп айтамын. Айтқан адам бәрі бірдей қабылдай алмайды ғой. Өйткені олардың жандары кірмеп қалған адамдар бар. Сол жан тазаланса адамның бәрі сенеді оған. Сондықтан бұл продукция биоэнергетика. Өте керемет мұндай продукция жоқ іште. Тетігінен қалыптастаған кезде біз бәрін қабылдаймыз. Қоршаған ортаны да, адамдарды да. Сондықтан соған көмектесетін еді бір күшті продукция бұл. Өнім керемет. Оны тықпаймыз еш оқтан. Ет, қазы, қарта, қамыр жібергенмен ағырай кетебіреміз, өнімімізді сатамыз. Біреулер айтады ғой, қой, біреулерден естім недавно ғана. Қой, осынша ақша кетсе, лучше мен соған ет алмайын ба, бір жілік ет аламын мен, жарты жілік ет алатын мынау не екен ғой дейді. Оларға не дейсіз? Ол кісілерге айтар едім. Сол етіңіз, мысалы, 40 мың еліміз болады, бір жілік етіңізше. Соған сіз лучше это... Оны демей қойын енді, бірінші бағасымен өзінің, мысалы, 7-8 хитозан алып ішсеңіз қандай жақсы. Даже бір хитозанның өзі. Бір хитозанның өзі сізге. Бүкіл семьяңызға жаңа хитозан жетер еді. Сіз де аман болар едіңіз. Бүкіл семьяңызда сіз солай көмектесер едіңіз деп айтар едім. Сондықтан мен де сол бірінші кезде өзім Тараз қаласының қызымын, етті қатты жейтінмін. Оның бәрі мен бұл ауру бекер келген жоқ. Менің мінезімнен келді, тамақ ішуімнен келді. Отношения адамдармен содан келді, соның бәрі мен түсіндім қазір. Оның бәрі мен осы теншіға келмесем білмес пе едім мүмкін. Білмейтін едім. Иә, білмейтін едім. Кім үйретті бізді? Сондықтан үйрететін университетте оқыдым, мысалы, магистратура бітірдім. Ол жерде ешқандай ақыл ашығым айтпайтын. Бұл жерде керемет енді адамдармен прям
жүректерін ашып қарсы алады ғой. Қай жаққа барсаңыз да сіз далада қалмайсыз. Шәнші деген үйіне барсаңыз сізді жүрегіме қарсы алады, өйткені білесіз сіз ол адамдардың қандай екенін. Сондықтан мен де етті қысқарттым, жаңа айтып жатырмын. Етті қазір мен шетен 2 килограммнан әкелемін, сенсеңіз и то. Иә. Енді анда-санда не етеміз? Фарш, не тамақтың бәрін ішеміз, блендер, пісіремін да бір қайта блендерден өткіземін. Чтобы ағзаға көмек беру керек. Өзгеру керек. Иә, Жанна, просто өзгеру керек. Мәселе етте емес. Мышление надо менять. Мышление менять еткен сайын өмірімізде өзгереді. Толықтық келеді мынау немізге, рухани толықтық келетін шығар, иә, адамдарға. Сол керек қой адамның көбісіне ше. Сіздің жаныңыз қай кезде тыныш жабады? Иә. Сондай жақсылық жасағанда, адамдармен қарым-қатынасың жақсы болған кезде, сіз жақсы сөз айтқанда, сөз көрмеу болсын, қайырымдылығыңыз болсын, сол кезде сіздің жаныңыз тыныш. Рахмет сізге, Жанна. Иә, тек қана жақсылық мен де сізге тілеймін. Молодец, рахмет сізге. Қайырлы күн, құрметті бизнес әріптестер, қайырлы күн, құрметті менің достарым, сіздерменен мен жүздескеніме өте қатты қуаныштымын. Мен әдеттегідей видео түсірілімді бүгін сіздерменен жалғастырамын. Менің видео түсіріліме түсетін өнімім мінекей Тяньшуйдің көп салалы многофункциональный сұйықтығы. Бұл бізге не үшін қажет және біз бұны не үшін пайдалануымыз керек деген сұрақтарға жауап беріп әңгіме өрбітетін боламыз. Егер менің видеом ұнап көңілдеріңізден шығып жатса, әдеттегідей тіркеліп өз пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Құрметті достар, мен өткенде бүгін многофункциональныйды сіздерге түсірейін деп отырмын. Алдында ыдыс жууға арналған сұйықтықты түсірген болатынмын. Енді бүгін міне многофункциональныйды түсіреміз. Бұл бізге не үшін қажет? Именно үйде мынау полды жууға, кір жууға, үйдегі мебельдерімізді, барлық ағаш тас, үйде не бар сүртілетін, соның барлығын сүртсеңіздер өте керемет көмектеседі және керемет жалтыратады. И тағы да көмекке келетін несі ол біздің үйде көбісіне қазіргі таңда барлық үйде жаңағы не бар, стенада жапсырылған. Соны кір болып кетеді, балдар сыз тастайды. Соның өзін мынаған кішкене ғана құйып, осы многофункциональныйдан кішкене ғана құйып, сіздер соны сүртетін болсаңыздар, сызған жазу барлығы да кетеді. Бұнымен де фрукты жууға болады және жалпы неге қажет деп есептейсіз? Соның барлығына құйып пайдалануға болады. Мінекей, мынау дәл өткенде көрсеткенім секілді, ыдыс жуатын сұйықтық секілді, бұл да 1 литр көлемі. Бұның да кететін уақытысы 1 жылға дейін жетеді. Кішкене пайдалансаңыз өте көпке кетеді. Және бұл кір жууға арналған сұйықтық. Бізде қазір білесіздер, кірге Ариэл, жаңағы неше түрлі нелер бар ғой, жаңағы сұйықтық бар, иіс шығаратын Ленор бар, жақсы иісін шығаратын. Соның барлығын құйған кезде ол кірді жуғанда ол кірге иісі сіңеді. Біз денемізге кигеннен кейін біздің денеміз, білесіздер, біз тірі организм, мынау ішектің, мынау денеміздің майда тесіктері ашылып, сол иіс бізге организмімізге ену арқылы біз химияны жұтады екенбіз.
мейлі оның иісі әдемі бола берсін, мейлі оның иісі сізге жағымды бола берсін, но бірақ біз мынау магазиндегі сұйықтықтарды пайдалану арқылы өзіміздің денсаулығымызға өзіміз кері әсер қолдан жасап отыр екенбіз. Ал егер именно мынадан кішкене алып, мына өзінің қақпағы бар мінекей. Қақпағы, осы қақпақпенен кішкене ғана құйып суға сіз пайдаланатын болсаңыз, бұл әдеттегідей өте иісі керемет және біздің организмімізге химикат сияқты сіңбейді. Бұныменен сіз кір жуатын болсаңыз, бұның иісі шығат, өте керемет иісі бар. Мен неше жылдан бері пайдаланып келеміз, жақында келді. Сіздерге мен соны түсіріп отырмын. Пайдаланыңыздар, өте керемет. Бұның иісін неғылған кезде, жаңа иісі шыққан кезде, сіз духи сеппесеңіз де болады. Одеколон, духи сеппесеңіз де болады. Өткен себебі бұның қош иісі бізде өзіңізге керемет жаңағы демалыс, жайлылық сыйлай алады. Құрметті бизнес әріптестер, құрметті менің достарым, менің бүгінгі берген мынау көп салалы сұйықтық қандай нәрсеге пайдаланамын десеңізде, кіттай мөлшерде ғана суға құйып пайдалансаңыз, өте үлкен көпіріп сізге жұмысыңызды тез бітіруге көмектеседі. Барлық несіне пайдалансаңыз болады. Мынау өзі бұл тұрады 3405 теңге тұрады. 3405 теңге. Сіз бұны минимум, максимум пайдалансаңыз, бір жылға пайдаланасыз. Егер максимум пайдаланбай, мен өзім күнделікті өзімнің басқа нелерді пайдаланғандай нормамен пайдаланамын десеңіз, міндетті түрде сізге 6 айға жетеді. Есептеңіз, 6 айға бөлген кезде бір 600 теңгенің үстінде шығу керек. Сіз 600 теңгеге ай сайын надай экологиялық таза шөптен жасалған, ішінде ешқандай химиялық қоспасы жоқ сұйықтық сатып ала аласыз ба? Әрине жоқ, сіз сатып ала алмайсыз. Сондықтан бұл көлемі жағынан да біріншіден тиімді, екінші жағынан бағасы жағынан да өте тиімді, және біздің денсаулығымызға еш кері әсері жоқ, только пайдасы ғана бар. Осындай өте көп плюстері бар екен. Құрметті оқырманым, менің бүгінгі көп салалы сұйықтық жөнінде, көп салалы дичо жөнінде айтқан ақпаратым сіздерге ұнады деген ойдамын. Егер ұнаса, пікірлеріңізді қалдырып, меніменен бірге болыңыздар. Келесі видеоларда жүздескенше сау, саламатта болыңыздар, аман болыңыздар. Қайырлы күн, құрметті бизнес әріптестер, қайырлы күн, құрметті менің ютубтағы оқырмандарым. Сіздермен біз бүгін тағы да табиғат аясындағы видео сабағымызды жалғастыратын боламыз. Біздің бүгінгі менің кезекті видеом көп оқырмандарымның сұранысы бойынша екінші шай, Тяньши корпорациясының екінші шайы, Тяньфинчи шайы, яғни кейде арықтататын шай деп айтып атады. Көбісі кейде дракон чай деп айтады. Атауы енді ол өте көп, бірақ свойствосы бір. Көп адамдар қазір, көп қыз-келіншектер арықтай алмай жүр да, проблемасы арықтау болып жүр. Салмақты тамақты тастамай, өз дәрежесінде арықтау деген сұраққа біз жауап беретін боламыз. Сонымен қатар көп деген бауырдың шайы, бұл бауыр органының шайы, бауырдың барлық ауруларына ем, организмдегі барлық клеткаларды емдейді. Сондай
сол шай жөнінде біз сіздермен бүгін ақпарат бөлісетін боламыз. Егер көңілдеріңізден шығып, менің видеом жақсы көзқарас сіздерге қалдырып жатса, лайк және комментарий қалдырып, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Сіздердің қандай да бір пікірлеріңіз мен үшін өте маңызды. Лайктарыңыз да маңызды, мен үшін бөлген уақыттарыңыз да өте маңызды. Меніменен бірге болады деген ойдамын. Міне, мен жаңа сіздерге айтып кеттім, арықтататын шай. Және сонымен қатар бауыр органының шайы. Бұл бауыр ауруын қалай емдейді органды? Біз бауырды ұйыған қан есебінде білеміз ғой, иә? Сол ұйыған қанның сыртында түтікше қабаты болады. Сол түтікше қабатты толып қалған кезде, яғни шлакқа толып қалған кезде, ол ішіндегі шлакты не істейді екен? Сыртқа шығарады екен. Сол кезде бізде май болады. Сол кезде бізде көзіміздің көру қабілеті нашарлайды. Сол кезде біздің бетімізге дақтар пайда болады. Бетіміз сарғаятын болады. Болмаса бір беттің, яғни бір қандай да болмасын, формасының бұзылуы ол бізде не екен? Мынау бауыр ауруының бірден бір көрсеткіш екен. Көп адамдарда болады, кейбіреуінде безеу болады, кейбіреуінде угри болады. Соның барлығының бірден бір емі осы шай екен. Одан кейін екінші бізде мынау арықтататын шай. Қалай арықтаймыз? Барлық қыз келіншектердің барлығының несі, жаңағы арманы, мақсаты көп, 90% 100% деп айтпай-ақ қояйық енді. 90% қыз келіншектердің арманы ол арықтау, білесіздер, иә? Бұл қалай арықтатады? Яғни, бұны арықтаудың программасында ішіне 40 штук бар. Күніне 4 пакет егін суға демдеп, қайнаған суға демдеп, шай орнына ішесіз. Бұл қалай арықтатады? Бұл жаңағы организмдегі майды, керек емес шлактарды сыртқа шығару арқылы. Сонан кейін, ладно, көп адамдар айтады, мына шайды ішем, мен арықтаймын. Но, бірақ одан кейін мен салмақ қосып алмайын ба деген көп адамда не болады? Сомнение болады. Өйткені мен тамақ жеймін, басқа тәтті тамақтар, фастфудтар жеймін, салмақ қосып алмайын ба деген. Бұл шайды ішу арқылы сіз ешқашан салмақ қоспайсыз. Наоборот, қан тамырларыңызды өз дәрежесінде тазалап, мынау организмдегі шлактарды, майды, яғни қажетті және қажетсіз бактерияларды сыртқа шығарып отырады екен. Сонан кейін бұның емдейтін ауруы варикоз ауруы. Көптеген қыз келіншектер варикоз ауруымен страдайды етеді, білесіздер, сол варикозда аяқтың қан тамырының тазалануын қамтамасыз етеді екен. Сонымен қатар бастың барлық қан тамырлардың тазалауына осы өнім бізде жүреді екен. Құрметті бизнес әріптестер, құрметті менің оқырмандарым, бүгінгі менің берген ақпаратым сіздерге ұнады деген ойдамын. Ұнаса қандай да болмасын пікір қалдырып, менің каналымда менімен бірге болуды ұмытпаңыздар. Мен сіздерменен алдағы уақытта табиғат аясындағы видео сабағымды жалғастырып, әрі қарай ақпарат беруді ұйымдастыратын боламын. Жеңісті күндерде жүздескенше өз денсаулықтарыңызды өздеріңіз күтіңіздер. Дені сау адам бұл әлемдегі ең бақытты және бай адам екенін ұмытпағандарыңыз абзал. Келесі жүздескенше сау саламатта болыңыздар.
Бизнес әріптестер, қайырлы күн, құрметті менің ютубтағы оқырмандарым. Сіздерменен мен бүгін тағы да жүздесіп отырғаныма өте қатты қуаныштымын. Бүгін менің шешімім сіздерменен табиғат аясында отырып, бір сырласып, видео түсіруді мен жөн деп таптым. Біздің бүгінгі түсіретін міне өніміміз Ченшидің Викан деген өнімі. Сол жөнінде мен сіздерге толыққанды ақпарат беретін боламын. Викан өнімі қандай ауруларға ем, және оны қандай диагноздар бойынша ішуге болады, және оның құрамында не бар деген жалпы сұрақтарға біз жауап беретін боламыз. Кеттік. Егер менің видеом ұнаса, көңілдеріңізден шықса, аяғына дейін көріп, лайк және комментарий қалдырып, келесі комментарияға жаза кетіңіздер. Келесі жол қандай өнімдерді сіздер түсіресіз, қандай өнімдер қажет екенін сол жөнінде айта кетіңіздер. Ең бірінші бұл өнім Викан өнімі бидайдың басындағы шыбығынан жасалған. Бұл ең бірінші қандай ауруларға ем деген сұраққа жауап беретін болсақ, ол именно көздің қарашығы, көздің ішіндегі жалпы көз ауруларының бірден бір емі, сонымен қатар екі қабат әйелдер денсаулығына көп ішуге болады. Сонымен қатар өте үлкен көмектесетін несі ауруы, гайморит ауруына өте жақсы көмектеседі. Мына жердегі осы барлық тамырлардың барлығын тазалап, гайморит ауруларының емдейтін болады. Сонымен қатар бұл тырнақтың, шаштың өсу қабілеті, жақсы қалыптасу процесін өте жақсы көтереді. Бұл өнімді көбісіне пайдаланатын әйелдер 4 қабат әйел 4 айдан кейін 4 ай менен 6 айдың аралығында ішу керек болады. Егер 4 ай менен 6 айдың аралығында 2 қабат әйел ішетін болса, баланың жалпы қалыптасу несі дейміз ғой, дене мүшесінің толыққанды орнында қалыптасуы және патологиялық аурулардың болмауына, кейбір адамдарда болады бір басы үлкен болып туылады, болмаса бір мөлшерден тыс 12 мүшесінің мөлшерден үлкеюі, болмаса кіші болуы, ол да бір үлкен патологиялық ақаулардың бірі болып есептеледі. Сол патологиялық ақаулардың болмауын қамтамасыз етеді. Бұл өнімді гайморит ауруына, мысалы, азында біреуін алып, инеменен ішінде тесіп, ішінде 33 түк болады, мәнекей. Соны 30 күн бойы тамызады және ішеді гайморит ауруына. 2 мұрынға тамызады, сонан кейін мұрынның ішіндегі нелердің барлығы шығады. 2 қабат адамдарға, 2 қабат әйелдерімізге, яғни күніне аш қарынға 1 штуктан ішу керек. Сол кезде баланың жалпы қалыптасу құрылысы өте жақсы дәрежеде, деңгейде болады. Баланың ешқандай патологиялық ақауменен туылмайды. Қазір білесіздер, я? Көп балада черепной давление, үнемі жылап туылады, түн баласында ұйықтамайды. Соның барлығы именно осы бидайдың өскінінен жасалған майда бұл. Сол майдың жетіспеушілігінен бала қандай да болмасын ақауменен диагнозбенен туылады екен. Сол диагнозбенен туылмау үшін, алдын алу үшін, 2 қабат әйелдеріміз жақсы бала босану үшін, яғни 12 мүшесі сау бала деп айтамыз ғой, қазақша айтқанда. Сондай бала босану үшін осы өнімді бергеніміз абзал екен. Сонымен қатар бұл варикоз ауруына, жалпы осы тамырларымыздың, барлық тамырларымыздың құрғауына өте жақсы көмектеседі екен. Ішіндегі май тамырдың бойыменен
қай жерінде яғни құрғақшылық болып жатыр біздің тамырымызда, соның барлығын яғни майменен қамтамасыз етеді. Қараңызшы, өзі 30-ақ капсула өнім, бірақ өте керемет көмектеседі адамға, өте керемет көмектеседі. Маған тағы сұрақтарыңыз болса, алдағы уақытта неге комментария бөліміне жазып, алдағы уақытта мен сұрақ жауап жүргіземін. Сол бойынша сіздер сұрақ қойсаңыздар болады, сол кезде мен жауап беремін. Бүгін менің өнімім, осы өнім именно екіқабат әйелдерімізге арналған өнім. Және гайморитпен барлық ауырады, көз аурулары, катаракта, астигматизм, көздің қылилығы, қарашықтың ішіне кіріп кетуі, соның барлығын осы өніміміз біздің емдейді екен. Тағы да сұрақтарыңыз болса, мен алдағы уақытта жауап беретін боламын, тікелей эфирге шығатын боламын сіздерменен барлық сұрақтарыңызға. Менің бүгінгі айтқан осы денсаулыққа қажетті көз органымызға және екі қабат келіншектерімізге арналған өнім сіздерге ұнады деген ойдамын. Ұнаса, құрметті менің оқырмандарым, жанашырларым, меніменен бірге болып, осы каналымда үнемі шығарған видеома қолдау көрсетіп, лайк басып, комментария жазып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Мен сіздерді өз каналымда үнемі күтіп, сіздерменен жаңа ақпараттармен бөлісетін боламын. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар, аман болыңыздар. Жеңісті күндерде жүздескенше, құрметті менің жандарым. Қайырлы күн, құрметті бизнес әріптестер, қайырлы күн, құрметті менің достарым. Сіздерменен мен жүздескеніме өте қатты қуаныштымын. Мен әдеттегідей видео түсірілімді бүгін сіздерменен жалғастырамын. Менің видео түсіріліме түсетін өнімім мінекей Тяньшуйдің көп салалы многофункциональный сұйықтығы. Бұл бізге не үшін қажет және біз бұны не үшін пайдалануымыз керек деген сұрақтарға жауап беріп, әңгіме өрбітетін боламыз. Егер менің видеом ұнап, көңілдеріңізден шығып жатса, әдеттегідей тіркеліп, өз пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Құрметті достар, мен өткенде бүгін многофункциональныйды сіздерге түсірейін деп отырмын. Алдында ыдыс жууға арналған сұйықтықты түсірген болатынмын. Енді бүгін міне многофункциональныйды түсіреміз. Бұл бізге не үшін қажет? Именно үйде полды жууға, пол жууға, кір жууға, үйдегі мебельдерімізді, барлық ағаш тас, үйде не бар сүртілетін, соның барлығын сүртсеңіздер өте керемет көмектеседі және керемет жалтыратады. Тағы да көмекке келетін несі, ол біздің үйде көбісіне қазіргі таңда барлық үйде жаңағы не бар, стенада жапсырылған. Соны кір болып кетеді, балдар сыз тастайды. Соның өзін мынаған кішкене ғана құйып, осы многофункциональныйдан кішкене ғана құйып, сіздер соны сүртетін болсаңыздар, сызған, жазу барлығы да кетеді. Бұнымен де фрукты жууға болады және жалпы неге қажет деп есептейсіз? Соның барлығына құйып пайдалануға болады. Мінекей, мынау дәл өткенде көрсеткенім секілді, ыдыс жуатын сұйықтық секілді, бұл да 1 литр көлемі. Бұның да кететін уақытысы 1 жылға дейін жетеді. Кішкене пайдалансаңыз өте көпке кетеді. Және бұл кір жууға арналған сұйықтық. Бізде қазір білесіздер, кірге Ariel, жаңағы неше түрлі нелер бар ғой, жаңағы сұйықтық бар.
иш шығаратын Ленор бар, жақсы исін шығаратын. Соның барлығын құйған кезде ол кірді жуғанда ол кірге иісі сіңеді да, біз денемізге кигеннен кейін біздің денеміз, білесіздер, біз тірі организм, мынау ішектің, мынау денеміздің майда тесіктері ашылып, сол иіс бізге организмімізге ену арқылы біз химияны жұтады екенбіз. Мейлі оның иісі әдемі бола берсін, мейлі оның иісі сізге жағымды бола берсін, но бірақ біз мынау магазиндегі сұйықтықтарды пайдалану арқылы өзіміздің денсаулығымызға өзіміз кері әсер қолдан жасап отыр екенбіз. Ал егер именно мынадан кішкене алып, мына өзінің қақпағы бар, мінекей. Қақпағы, осы қақпақпенен кішкене ғана құйып суға сіз пайдаланатын болсаңыз, бұл әдеттегідей өте иісі керемет және біздің организмімізге химикат сияқты сіңбейді. Бұнымен сіз кір жуатын болсаңыз, бұның иісі шығат, өте керемет иісі бар. Мен неше жылдан бері пайдаланып келеміз, жақында келді. Сіздерге мен соны түсіріп отырмын, пайдаланыңыздар, өте керемет. Бұның иісін неғылған кезде, жаңа иісі шыққан кезде, сіз духи сеппесеңіз де болады. Одеколон, духи сеппесеңіз де болады. Өткен себебі бұның қош иісі бізде өзіңізге керемет жаңа демалыс, жайлылық сыйлай алады. Құрметті бизнес әріптестер, құрметті менің достарым, менің бүгінгі берген мынау көп салалы сұйықтық қандай нәрсеге пайдаланамын десеңізде, кіттай мөлшерде ғана суға құйып пайдалансаңыз, өте үлкен көпіріп сізге жұмысыңызды тез бітіруге көмектеседі. Барлық несіне пайдалансаңыз болады. Мынау өзі бұл тұрады 3405 теңге тұрады. 3405 теңге. Сіз бұны минимум, максимум пайдалансаңыз, бір жылға пайдаланасыз. Егер максимум пайдаланбай, мен өзім күнделікті өзім басқа нелерді пайдаланғандай нормамен пайдаланамын десеңіз, міндетті түрде сізге 6 айға жетеді. Есептеңіз, 6 айға бөлген кезде бір 600 теңгенің үстінде шығу керек. Сіз 600 теңгеге ай сайын мынадай экологиялық таза шөптен жасалған, ішінде ешқандай химиялық қоспасы жоқ сұйықтық сатып ала аласыз ба? Әрине жоқ, сіз сатып ала алмайсыз. Сондықтан бұл көлемі жағынан да біріншіден тиімді, екінші жағынан бағасы жағынан да өте тиімді, және біздің денсаулығымызға еш кері әсері жоқ, только пайдасы ғана бар. Осындай өте көп плюстері бар екен. Құрметті оқырманым, менің бүгінгі көп салалы сұйықтық жөнінде, көп салалы дичо жөнінде айтқан ақпаратым сіздерге ұнады деген ойдамын. Егер ұнаса, пікірлеріңізді қалдырып, менімен бірге болыңыздар. Келесі видеоларда жүздескенше сау, саламатта болыңыздар, аман болыңыздар. Қайырлы күн, құрметті әріптестер, қайырлы күн, құрметті менің оқырмандарым. Сіздермен мен жүздескеніме өте қатты қуаныштымын. Сіздерде барлығы жақсы деген ойдамын. Мен бүгін көптеген оқырмандарымның сұранысы бойынша 25 пен 35 жас аралығындағы жастарымыздың көптеген страдать етіп жүрген ауруы, асқазан ауруы жөнінде, асқазан ауруын жөнінде айтпақшымын. Және жалғыз асқазан ғана емес, сонымен қатар жастарымыздың жүрек ауруы жөнінде айтпақшымын. Бұл бізге бұның шешімі қандай,
және не үшін ауырады, және шешімі қандай баттармен біз көмек бере аламыз деген сұрақтарға біз жауап іздейтін боламыз. Ең бірінші 25 жастағы 25 жас пен 35 жас аралығындағы жастарымыздың ауырып жатқаны, ол ең бірінші асқазан ауруы. Асқазан ауруы ол не үшін ауырады? Яғни біздің тамақтануымыз дұрыс емес. Біріншіден біздің тамағымыз дұрыс емес. Екіншіден мынау ішіп жатқан сусындарымыз, біз баяғыда ата-бабаларымыз айран, қымыз, шұбат ішетін болса, қазіргінің айран, қымыз, шұбаты, Горилла, Кока-кола, Дизи деген сусындарға ол ауысты. Біз 21 ғасыр дейміз, басқа дейміз, ақпараттық технология ғасыры, қазір бәрі дамып кеткен, барлығы бар дейміз. Ақшаңыз болса қолжетімді, бәріне қол жеткізуге болады деген ұстанымда біз өмір сүріп жатырмыз. Біз бірақ сол ұстанымменен өзіміздің денсаулығымызды құртып жатырмыз. Ол ең бірінші асқазанға, мысалы, сіз күнделікті тамақта ет, тағы басқа құнды калориясы бар тамақ жеп жатқан жоқсыз. Біз жейтін тамағымыз суши, пицца, гамбургер, сондай тамақтарды жеу арқылы біздің асқазанымыз дайын тамақтарды біріншіден қабылдамайды, екіншіден пицца жеген кезде ол шикі қамыр жартылай пісіріп береді, ол толыққанды піспейді. Сол себепті ол асқазанға түскеннен кейін ол қорытылмайды. Біз ол асқазанға түскеннен кейін тұра береді. Көпке дейін қорытылмай тұра береді, сонан кейін сіздің асқазаныңыз ауырады. Екіншіден, біздің ішіп жатқан күнделікті сусынымыз мынау асқазанымыздың бүрлерін құртады екен. Біз ең бірінші асқазан ауруынан құтылу үшін дұрыс тамақтануымыз керек. Екіншіден, жаңағы айран, қымыз, шұбаттың орнын алмастырған қазіргі заманның сусындарынан біз құтылуымыз керек. Өз-өзіңізді жақсы көресіз ба? Міндетті түрде сіз құтылуыңыз керексіз, ішпеуіңіз керексіз. Ол асқазанды ішпеу арқылы емделудің бірінші жолы. Екінші, енді сіз осы уақытқа дейін ішіп келдіңіз, асқазаныңыздың барлығын құрттыңыз, бүрінің бәрі кетті. Одан кейін асқазанда язва, гастрит, жара деген нәрселер пайда болады. Өзіміздің ішіп жеп жатқан тамағымызға қарау арқылы біз асқазанымызды күте алады екенбіз. Одан кейін қазіргі таңда көп адамдардың страдать етіп жатқаны ол жүрек ауруы, күнделікті қазіргі жастарымыздың ішетін Дизи, Горилла, екінің бірінің қолында жүретін Кока-кола, осы 3 сусын арқылы біз жүрегімізді отырғызып жатыр екенбіз. Қараңызшы, сіз ойлауыңыз мүмкін да, мен күнделікті ішіп жатырмын, ел жұрттың барлығы ішіп жатыр ғой ол нәрсені деп сұрақ қоюыңыз мүмкін. Бірақ сіз ол нәрсені ішу арқылы былай деп есептеңізші, жүрегіңіз күнделікті нормамен жұмыс жасап тұр, сіз Горилла іштіңіз, оны заставить еттіңіз 3-4-5 есеге артық жұмыстануына, яғни күш салдыңыз. Біріншіден, яғни жүректің қағуы, жүрек қан тамырларының бітелуіне, мынау жүрегіміздің құлақшаларының тез өз жұмысынан 5-6 есе артық жұмыстануына сіз әкеледі екенсіз. Ол деп отқанымыз не? Жүрекке нагрузка, сіз күнделікті бір қана ішіп атқан жоқсыз, күнделікті ішесіз, сіз жүректі отырғызады екенсіз. Сонан кейін не істеді? Жүрегім ауырады, порог сердца, там басқа
жүрегім миокардия тез қағат деген сияқты көптеген біз диагноздармен жолығады екенбіз. Құрметті менің оқырмандарым, осы екі аурудан құтылғыңыз келе ма? Сіз ең бірінші тамағыңызды дұрыстауыңыз керек екен. Яғни сондай сусындардан бас тартуыңыз керек екен. Енді емделу жолын мен айтайын. Бізде Тенши деген үлкен компанияның бат өнімдері бар. Сол арқылы сіз емделіп, ол аурулардан айығып, яғни антилепидный чай, хитозан деген өнімдерді осы екі органыңызға ішетін болсаңыз, сіз бұл аурулардан міндетті түрде айығасыз. Мен сізге осы екі өнімді қалай ішу керек, ссылкасын тастап кететін болам. Қарап, денсаулықтарыңызды жөндеп, жүректеріңізді ауыртпай, асқазандарыңызды күтіп, ұзақ өмір сүріңіздер. Мен сіздерге ссылкасын тастап кететін болам. Міндетті түрде қарап шығыңыздар. Денсаулықтарыңыз, құрметті оқырманым, ол өздеріңіздің қолдарыңызда. Келесі жолы мен 35 пен 50 жас аралығындағы аналарымыздың көп страдайт етіп жүрген ауруларын айтатын боламын. Келесі видеоларда жүздескенше сау, саламатта болыңыздар, аман болыңыздар.